Расымен де барлық мақтау Аллах Тағалаға тән. Жалғыз оны ғана мақтаймыз, және бір өзінен ғана жәрдем тілейміз. Жан дүниелеріміздің жамандықтарынан, істеп қойған істеріміздің кесірлерінен оған сыйынамыз. Ол кімді тура жолға салса, оны адастырушы жоқ. Ал кімді адастырса, оны тура жолға салушы жоқ. Аллах Тағаладан басқа тәңір жоқтығына куәлік береміз. Және де Мұхаммед оның құлы рейлс екендігіне куәлік береміз. Және де ардақты пайғамбарымызға Аллах Тағаланың салауатын, сәлемін, рахымын, берекесін тілейміз. Және де оның әулетіне, сахабаларына, және солардың жолымен, ихсанмен ергендерге. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, құрметті жамағат. Аллах Тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін. Біз сіздермен пайғамбарымыздың өмір баянындамыз. Хиджраның 8-ші жылы, кешегі Жұмат әл-Уля айында Мұғта оқиғасы орнады. Кейін Жұмат әл-Ахирада Зәтүссәлі сел жорығы болды. Амр ибн ас башылық болған. Сөйтіп арада Раджаб, Шағбан және Рамадан. Бізде де қазір дәл солай келіп тұр. Бізде қазір Жұмат әл-Ахирадамызда. Мына осы дүйсенбіде қателеспесем кіру керек. Мысалы Раджаб айы, одан кейін Шағбан, одан кейін Рамазан келеді. Осы Рамазан айында Аллах Тағала бәленбай жылдар бойы мұсылмандар үміт еткен Меккені, қасиетті Меккені күллі қараңғылықтардан азат етіп, яғни Меккенің ашылуы деген үлкен жеңіс нәсіп етеді. Сол Рамазан айында орындалған осы үлкен жеңіс осыған Шағбан, Рамазанның алдындағы Шағбан айында болған бір оқиға себеп болады. Осыдан 2 жыл бұрын Худайбия бітімі жүзеге асқан болатын, баршамызға белгілі. Сол Худайбия бітімінде бірнеше шарттар немесе баптар қабылданған болатын. Сол шарттардың бірінде мынандай бір жарлық болатын. Яғни кімде кім қаласа, Құрайштарға одақтасуына болады. Яғни Құрайштарға қосылуына еркі бар. Қайсы бір ру араб жазирасында Құрайштарға қосыламыз десе, одақтасамыз десе, хақылары қосылсын деген сондай бір жарлық қабылданады. Сондай ақ кімде кім Мұхаммедке саллаллаһу алейхи ва саллям қосыламын десе, пайғамбарымызбен одақтасамыз десе, онда ол да соған құқылы деген жарлық қабылданады. Сол кезде естеріңізде Бану Бәкір, Бану Бәкірліктер сол жерде біз Құрайшпен одаққа кіреміз деп жар салады. Сөйтіп Құрайштықтармен олар одақтасады. Яғни егер де бұл Бәкірліктер бірдеңкені бүлдіретін болса, Құрайштар да жауапкершілік тартады. Сондай ақ сол жерде Хузаға тайпаса, біз Мұхаммедпен қосыламыз дейді. Біз Мұхаммедпен саллаллаһу алейхи ва саллям одақтасамыз деп сол жерде күллі жаңағы адамдардың алдында сондай ниетін білдіреді. Яғни қарап тұрсаңыз, позицияларын айқындап отыр. Әрқайсылары өзінің позициясын айқындап отыр да, ұстанымын айқындап отыр. Әрінде жетістікке жететіндер, олар пайғамбарымызбен бірге бірігетіндер. Саллаллаһу алейхи ва саллям. Бұған дейін осы Бәкірліктер мен Хузағалықтардың арасында бірнеше уақыттар бойы неше түрлі жаңағы қақтығыстар, соғыстар, кектер мысалы. Сондай оқиғалар өте көп болған. Хузаға тайпасы да өте үлкен тайпалардың бірі. Қазірдің өзінде араб жазирасы, мына Ирак болсын, Иордания, Палестина қаншалаған жерлерде тараған. Әлгінгі дейін бар, Бәкірліктер де соншалықты араб жазирасында тараған үлкен тайпалардың бірі. Мына пайғамбарымыздың Кинана деген атасы, сол Кинанадан Надыр және Абдуманат деген екі баласы болады. Кинана атасынан тараған. Надыр атадан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның жігі таралатын болса, мына жақта Абдуманаттан осы Бәкірліктер шыққан. Надырдан Құрайш шығады.
яғни кинананың астындағы надырдан қорайыш шықса, Абдуманаттан бәкірліктер шыққан, содан бұлар бір-біріне жақын келеді. Пайғамбарымыз одан кейінгі жаңағы Хашим атадан тарағандықтан, өздеріңіз білесіздер, Абдулмутталиптің заманында ол кісіге де сондай бір жаңағы наразылықтар танытылған кезде, қолындағы біраз билікті біреулер алмақшы болған кезде, осы хузағалықтар одақ құрған Абдулмутталиппен бірге. Яғни бұлар ежелден пайғамбарымызбен жаңағы атасымен біріккен одақ құрған кездері болғанда. И сол одақ өте жақсы жүзеге асқан, ешқандай қиянат нелер болмаған. Сондықтан пайғамбарымыз исламға шақырып бастаған кездің өзінде және осы уақытқа дейін Хузаға тайпасының ислам қабылдап атқан мұсылмандары болсын, мүшріктері болсын, пайғамбарымызға өте адал тайпа еді бұл. Егер де Мединаға қарсы бір қандай да бір қиянат әрекеттер жасалып жатқан болса, сол нәрсенің барлығынан олар хабардар болса, міндетті түрде пайғамбарымызға соны жеткізіп, сондай бір адал тайпасы болатын да, пайғамбарымыз тарапынан берілген Хузаға тайпасы. Міне осы жерде де олар өздерінің жаңа позициясын, ұстанымын айқындап, біз Мұхаммедпен қосыламыз деп сол жерде жаңағы анық білдірген еді. Хузаға тайпасының өзінің астында жаңағы Бану Кағып, яғни Кағып әулеті, Мұсталақ әулеті, Мұсталақ әулетін сіздер білесіздер, күллісі Мұсталақ шайқасынан кейін исламға келгендігін. Сол Мұсталақтан Жуайрия пайғамбарымыздың жұбайы, мүминдердің анасы. Бану Аслам деген солардан тарайтын тағы бір ел. Ол да пайғамбарымыз салсамға қосылған. Не осылардың барлығы хузағалықтар пайғамбарымыз салсамен бірге. Бір одақта бұлар. Сөйтіп жаңа Худайбиядан кейін тыныш болады. Бейбіт адамдар бұрынғы жаңағы бір кектері бір ұмытылғандай болады. Әсіресе Хузаға тайпасы жағынан шыққандай ожаққа тозаң салмағандай бір қиянат жасауға тіпті кек алуға дегендей нәрселер ниеттер болмайды. Алайда бәкірліктердің ішінде олар да бірнеше өз астарында бәкірліктерде бірнеше неге елге бөлінеді. Соның біреуі мысалы Бану Нуфаса, Бану Дайл, Бану Ләйс деп өздері бөлініп кете береді. Сол Бану Нуфаса деген тайпа соларға енді шайтан түртеді соларды. Мұта шайқасынан кейін енді олар ол нәрсені көзбен көрген жоқ, бірақ хабарлар түрлі естіледі, осындай византиялықтармен кездескен екен, бәлкім мединалықтар әлсіреп қалған, қазір сондай бір әлсіз жағдай, олар мына хузағалықтарға бір көмектесетін күшті жоқ оларда қазір, сондықтан барып кезіндегі кектерімізді алып алсақ қалай болады дегендей бір жиналыс құрады. Сөйтіп бірнеше адамдар осыған қосылады, әсіресе Бану Нуфаса деген жаңағы ел. Бәкірліктердің ішіндегі Нуфаса елі, руы арнайы осы нәрсеге ниет қылады. Не сөйтіп Хузағалардың ішіндегі Кағып руы Әлуатир деген осы Меккеге жақын жерде Суаттың бойында орналасқан еді. Сол Кағыптықтарға соққы бермекші болады бұлар. Сөйтіп Науфаль деген кісі басқарады. Науфаль жаңағы бәкірліктердің ішіндегі Дәйіл деген рудан болады. Сол басқарып жаңағы Бану Нуфасалықтар оған қосылып барып сол ауылда қырып қайтайық деген ниет жасайды. Яғни Құрайштар біледі, кешегі Худайбия келісімінде бітімді бұзуға болмайды. Ол бітім соншалықты оңай келген бітім демес өз мұсылмандарға. Өйткені оның ішінде сондай бір шарттар болған, тіпті бір мұсылман Меккеден былай қарай өтетін болса, қайтадан қайтарып бересің дегенде, мұсылмандар көптеген жаңа хақыларынан түскен болатын, Алла мен елшісінің білімі алға озғандықтан бұл істе. Міне, осы күнге дейін мұсылмандар ешқандай бір тозаң салмағанда, қиянат жасамаған, бітімді кәдімгідей сақтаған, қастерлеген, пайғамбарымызбен қоса хузағалықтарда осындай ұстанымда болған, істері таза. Сөйтіп жаңағы Бану Нуфасаны басқарып жүрген Науфаль Бану Кааптарға барып соққы береміз деп сол жақта барып соғады. Яғни олар ұйықтап жатқан кез болатын, түнгі уақытта қапыда келіп біраз адамдарын қырып салады. Содан жаңағы адамдарын жіберіліп үлгеріп
жаңағы жақында тұрған тағы да ағайындарына қарай жіберіп үлгеріп ұзағалықтар. Біраз соғыс болады ана жерде. Соғыс боп жатып Бану Нуфаса құрайыштардан көмек сұрайды. Екеуі одақтасқан ғой енді. Құрайыштардың енді бір жерде ұстанымы қандай болу керек? Біз бітімдейміз, болмайды. Бұндай жағдайда қалай жасалады? Қарамағындағы жаңағы нәрсе кірігіп тұрған, мысалы одаққа кірігіп тұрған бір қиянат жасайтын болса, мына негізгі жаңағы құрайыштар мысалы одаққа қабылдап тұрғандар, біз сендерге қатысымыз жоқ, арыламыз сендерден деп бірден бір жіберу керек. Әділдік деген осы. Алайда олардың іштерінде Софуан ибн Умайя деген кісі, сондай ақ Шайба ибн Усман, Сухайль ибн Амру деген кісілер, яғни әлі де пайғамбарымызға, мұсылмандарға, мұсылмандардың осы күнге дейін болып жатқан жетістіктеріне көре алмай, ызаланып, надандық эмоциясына берілгендер, мысалы тіс қайрап жүргендердің барлығы Бану Нуфасаға көмектесейік деген ниет қылып, қарумен және адамдармен көмек береді. Не нәрсе кетті? Бітімге қиянат жасалды. Келісімге қиянат жасалды. Негізінде бұл 10 жылға дейін, 10 жыл мерзімге қойылған бітім еді. Сөйтіп, олар көмектескеннен кейін бұлар жаңағы құзағалықтарды қуалап жүріп, ығыстырып, Аль-Харам территориясына кіріп кетеді. Меккеге жақын жер ғой. Құзағалықтар Аль-Харамның жаңағы қасиетті жер саналғандықтан Аль-Харамда мысалы жа кісі өлтіруге болмайды, ана қасиетті айларда соғысуға болмайды деген нәрсе исламға дейінгі неде де бір ұстанылып келатқан құндылықтар еді. Содан олар сол Аль-Харам территориясына қарай, Аль-Харам аймағына қарай ығысқан кезде енді аналар тоқтай ма деп ойлайды, ес жиятын шығар деп. Сол кезде бәкірліктердің біразы жаңағы Науфальға айтады, басқарып тұрған адамға. Ей Науфаль, Аль-Харам территориясын аймағына кіріп қойдық, Алладан қорқ, Құдайдан қорқ енді, қорқшас деп. Сонда Науфаль айтады, бүгін Құдай жоқ дейді. Сосын оларды қанағаттандыру үшін мынандай нәрсені айтады, Алламен ант етемін, осы Аль-Харам аймағында осы күнге дейін қанша ұрлық жасадыңдар дейді сендер, қанша тонадыңдар дейді да, енді бүгін кеп маған үйретпекшісіңдер ма деп отыр. Сондықтан соғысыңдар, алыңдар аталарыңның кегін, алыңдар деген нәрсемен жаңағы құзағалықтарды қуып, абан қалғандары жаңағы Меккеге қарай кіріп, со жақта Будай ибн Варқа деген кісі болатын, құрайыштардың алдында ол сыйлы адам, сол құзағалық Будайға барып айтады, мына Мұхаммедке хабар жібермесе болмайды пайғамбар Алланың елшісіне, мыналар қиянат жасады деп бітімге. Міне осы оқиға болғаннан кейін Мединаға ешкім әлі хабар әкеп үлгермеген кез еді. Шағбан айында болған оқиға, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға Жибриил хабар береді. Хабар бергенде де Жибриил жаңағы жағдайда айтуы шарт емес, бірақ жорыққа дайындал деген хабарды келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Жибриил алейхиссалам ұстазынан жаңағы бұйрығын қалай қабылдайды? Жибриил айтты, келді, жорыққа дайындал деді. Өзің жорыққа дайындал деді. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам үйінде Айша анамызға айтады. Айша, менің жорыққа қажетті жабдықтарымды, киімдерімді, қаруларымды дайында. Мына мағынаны қараңыздар, Жибриил келіп айтады, ол істеп отыр. Ол Жибриилден сұрамайды, неге деп, не үшін деп. Алла мен екі арадағы нәрседе сұрақ қоя беретін мұсылман ешқашан дұрыс тәрбиелене алмайды. Енді осы мінездің жұғуын қараңыз қандай. Айша анамызға пайғамбарымыз соны айтқан бетте, Айша анамыз күллі жаңағы жорық сауытын, дулығасын, киімдерін әрін дайындап жатады. Абу Бәкір кіріп келеді, радиаллаһу анху, сөйтіп, ей Айша, мынау не жабдық дайындап жатқаны, жорықтың жағдайы ғой мынау. Айша анамыздың сөзіне қараңыздар, Алламен ант етейін білмеймін дейді. Әйел мен ердің арасындағы байланыс. Егер де ер, иншалла Аллаға адал қыл, еліне адал, жаңағы ұл болам деген нәрсе болса, жалпы
өмірінің өмірінде үлкен мән болып отқан болса, жа мына нәрсені қараңыздар, әйел кісінің сұрақ қоймауы. Ол айтты, істеп жатыр. Ол біледі не айтқан. Сол әйел адамға да бізде қандай күшті тәрбие тұрды. Күйеу айтқан кезде сол нәрсені орындап отыр. Сосын Абу Бәкір тағы да ойланып тұрып, византиялықтарға қарсы соғысатындай уақыт әлі келген жоқ. Кеше ғана енді Мұқтайда бір кездестіріп қайтты ғой, бірақ уақыт әлі келген жоқ. Олар сезіп отыр, біліп отыр, византиялықтармен соғысатындай күн әлі келген жоқ. Әй Айша, Алланың елшісі қай жорыққа дайындалып отыр? Айша анамыз айтады, Алламен ант етейін, мен білмеймін. Міне маңызды бір нәрселер. Осы нәрседе де ерлі зайыптылар отбасында болған кезде, мысалы сіз бір екі үш адам үйіңізге келіп бір мәселелерді ақылдасайын деп жатыр ма, бір қонаққа ма, бір мәселені келіп жатқан кезде де әйеліңізге солай тәрбиені үйретесіз. Үйретілу керек кәдімгідей. Осындай маған бір үш адам келе жатыр, үш адамға жаңа бір тағам дайындай салсаң болды. Болды, бірақ өзіміз құртамыз. Үшеуі келе жатыр, ана нәрсені сөйлесейін деп жатқан шығар, мынаны бүйтіп жатқан шығар деп өзіміз араластыруды не істейміз, араласуды үйретеміз. Сөйтіп жаңағы осындай нәрселерді өзіміз бұзып аламыз. Бұның бәрі тәрбие. Міне, сен мен оның арасында сенім, құрмет, сұрақ қоя бермеу. Сол нәрселер осы жерде әдемі үйретіп отырды Айша анамыз. Міне, пайғамбарымыз Жебірейілге қалай сұрақ қоймай, болды құп болады деп дайындалып бастады. Айша анамыз да болды құп болады деп дайындап беріп жатыр. Кешегі Хадиша анамыз да мына Құранның қаншама бөлігі әлі түспей тұрған, мысалы түспей тұрған кездің өзіне уахи түспей тұрған кезде, уахи түспей тұрған кезде пайғамбарымыз осындай құрметті көрсеткен, мен Хираға кетіп баратым десе болды, мынау азығыңыз, әлі уахи түспеген кезде. Міне осындай нәрсе отбасыларымызда көп кездесіп жатқан болса, осындай мәмілелер. Алхамдулилла, ол мына ұрпақтың тіпті керемет дана, мықты, күллі бойында не бір қайырлы мінездерді жинап алатын ұлдар мен қыздардың өсетіндігіне жаңағы үлкен кепіл де бұл. Сол нәрсені барымызға, баршамызға Аллаға нәсіп етсін. Міне содан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам бұны ешкімге айтпайды. Сөйтіп хузағалықтар Амру ибн Сәлим Әл-Хузағи деген кісіні жібереді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам Мединаға қарай келіп жетеді жаңағы кісі. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның алдына келіп мынандай бір сөздерді айтады. Раббым, мен Мұхаммедтің есіне саламын. Кезіндегі оның атасы мен біздің атамыздың арасындағы орнаған көне одақты. Кешегі Абдул-Мутталиб пен пайғамбарымыздың атасы және хузағалықтардың сол кездегі атасының арасында бағана айттық қой, одақ құрылған деп. Міне, шақыр Алланың құлдарын, жина әскеріңді, теңіздің көбігіндей бірінен соң бірі ағылсын. Пайғамбарымыз саламға жаңағы өлең жолдармен айтып отыр енді ол кісі, жаңағы мағыналары да. Сол әскердің ішінде Алланың елшісі қылыштай жарқырасын. Қиянат жасағандарға, жаңағы сертке қиянат қылғандарға қаһарын төксін дегендей мағынада, яғни көрсетсін кіммен ойнап жатқанын деген мағыналар сондай келтіріп, өлең сөздермен сондай өте кәдімгідей пайғамбарымызда ана жерде отырған сахабалардың барлығын жүрегін қозғап жүреді ғой. Біз ұйықтап жатқан кезде уатер деген суаттың басында қапыда кеп бізді қырды. Міне осындай төменділікке барды, сандары әлсіз, тек бізді қапыда ұстады дейді. Ең аз жиналған, шоғырланған жерімізді дейді. Ей Алланың елшісі, жина әскеріңді, шықсын сол жаққа қарай әскерің дейді, төгілсін. Біздің ішімізде намаз оқып, руку, сәжде жасайтын сахабаларың да бар деп. Сондай мағыналарда кәдімгідей ананы қозғаған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам сол жерде Кағап руына жәрдем беріледі дейді. Яғни осы оқиға жаңағы үлкен кешке ертеңгі жаңағы сөйленетін Меккенің ашылуына қарай бастап келе жатқан оқиға да осы нәрсе себеп болады. Саған жәрдем берілді, ей Амру, Кағаптың
руына жәрдем берілді дейді. Кағыпру деген сол жаңағы Уәтер суатының басында соққа алған Хузаға тайпасының бір бөлігі. Содан пайғамбарымыз сасырам көкке қараса бір бұлт жиналады. Мына бұлт дейді, міне, сендерге қарай көмектесуінді білдіретін белгі дейді. Жаңағы періштелер болуы мүмкін Алла Тағаланың әмірімен сол жерге жиналған бұлт сияқты көрінген. Осы оқиға болады. Содан кейін пайғамбарымыз сасалам Амр ибн Сәлимге айтады, сен мына қасыңдағы адамдармен қазір Меккеден кеткен кезіңде бірге жүрмеңдер, елдеріңе бөлініп әртүрлі тарапқа бөлініп кетіп қайтыңдар дейді. Ешкім білмесін сендердің Меккеден шыққандарыңды. Сақтық шараларын алып отыр. Өйткені пайғамбарымыз сасалам жоспары Меккеге өзі дұға жасаған, я Аллах тағалам бізді Меккеге меккеліктер естімеген түрде, естіп үлгермеген түрде, көріп үлгермеген түрде кенеттен кіргіз деп. Сөйтіп Амрудан пайғамбарымыз салсын бір нәрсені айқындайды. Осындай нәрсе бізге де қажет. Сонда кімді кінәлайсыңдар дейді. Бәкірліктер дейді. Бәкірліктердің күллісі ма дейді. Жоқ, тек қана нуфаса руу дейді ішіндегі. Бірақ бір нәрсені біз білейік. Мысалы жаңағы бәкірліктердің ішінде Бану Нуфаса сондай бір қиянатты жасаған болса, сосын бәкірліктер Бану Нуфасаны сол жерде келіп жауапқа тартпаса, міне, біздің қатысымыз жоқ, әй Мұхаммед, міне жазалайын десең алдың әкелдік наларды деп. Бұл әділдік. Рахымдылыққа негізделген әділдік бұл өзі. Бірақ егер олар үндемесе, кешірім сұрамаса, онда қалай қабылданады қоғамда? Сен солармен біргесің. Сен басқаша ой тастай алмайсың. Осы нәрсе білдіреді. Құрайыштықтарда, міне бәкірліктермен біз одақтасқан едік, алайда бұлар міне деп айтайын десе өздері көмектесіп қойған. Қарумен, мықты-мықты найзаны соға алатын жаңағы, найзамен, қылышпен жұмыс жасай алатын құлдарын жіберген, мысалы Ефиопиялық. Біраз адамды кіргізіп жіберген. Оның ішінде жаңағы Софан ибн Умайя да жүр, мысалы айтайық. Сухайль ибн Амр, бұлардың бәрі болашақта мысалы келеді исламға. Сол сияқты жаңағы Шайба ибн Осман деген кісілер. Әлі де анау іштегі жеңілген күреске тоймайды деген нәрсе пайғамбарымыз неге жеңіп келе жатыр қазір. Қазір ислам не істеп жатыр? Жеңіп келе жатыр. Жағдай соған әкеле жатыр. Бірақ соған көнбейді. Іштей көнбеу деген нәрсе де. Сол көнбеуі оның бір бүлікке апарып соғатындығын ол көздері жетіп отыр енді қазір. Сондықтан сол жерде нақтылап сұрап алады пайғамбарымыз салса. Бәкірліктердің күллісі ма деп. Жоқ, іштеріндегі нуфаса руу дейді жасаған бұны. Олардың басшысы Науфал дейді. Жақсы, сендер енді осы бетте ақырын елдеріңе қайта беріңдер, бірге қайтпаңдар, бөлініп-бөліп тарқап қайтыңдар, сақтық шараларын үйретеді. Көп ұзамай бағанаға Меккедегі Будай әлебін Варқа, ол да осы қиянаттың біраз жағын жаңа пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллямға ашық егжей-тегжейлі түсіндіріп беру үшін келіп жолығады. Мединаға келіп пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллямға болған жағдайды егжей-тегжейлі түсіндіріп береді. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям оған айтады, сені ешкім білмесін Меккеге келгеніңді, жолда да біреулер сұраса басқа жақтан бара жатып келе жатқаныңды айтасың деп оны ақыры шығарып сала қояды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям Дамра деген сахабасын шақырып алады. Дамра деген сахабасын шақырып алып айтады, сен меккеліктерге бар, сөйтіп мәселені анықта. Олардан пайғамбарымыз салсам олардың жүрегіндегі бір қателігін мойындау, кешірім сұрау, немесе өлтірілген адамдар болса құнын төлеп берейік деген нәрселерге келе ма келмей ма сол ниетті білгісі келді. Сөйтіп пайғамбарымыз Дамраны Құрайыштың адамдарына жібереді. Сосын оларға айтады, үш нәрсенің бірі ұсынылғалы тұр сіздерге. Біріншісі, Хуза халықтардан қанша адам өлтірілген болса сол адамдардың құнын төлеп бересіңдер. Бір адамға 100 түйе. Ол адамдар біреудің үйіндегі әкесі еді, біреудің баласы еді, біреудің
осындай осындай сендер құрттыңдар оларды. Енді орнын толтырасыңдар, құнын төлеп бересіңдер. Өздерің төлейсіңдер ма? Бәкірліктермен қосылып төлейсіңдер ма? Осыны төлейсіңдер. Екінші нәрсе, бәкірліктерден арыласыңдар, үзесіңдер одақты болды. Бізге ұстанымдарыңды айқын көрсетіңдер. Қылмыспен бірге емес екендеріңді. Араласыңдар, одақ бұзылады, араларында біз бәкірліктермен сөйлесеміз дейді. Пайғамбарымыздың кісі солармен болады дегенде мағынада. Егер де бұл екеуін қабылдамасаңдар, онда сендер бізге берген келісім шартты лақтырғандарың секілді, біз де сендерге қарай лақтырамыз дейді. Болды, арамызда серт жоқ дейді енді. Яғни соғыс болады. Сол кезде жаңағы эмоцияға берілген құрайыштар, біз төлемейміз де ішінерсені, олармен арылмаймыз да, деп осында эмоцияларын айтады, асықпай дамыра деген салмақты отырады. Салмақты сөзді айтты, аналардың жаңа айқай шу, мінез көрсетіп атқан айқайларына ешқандай эмоция жасамайды. Пайғамбарымыздың тапсырмасын әдемілеп орындап, пайғамбарымыз сасама кеп жеткізеді хабарды. Дамыра кеткеннен кейін, жаңағы айқайлатқан шайтан қашады. Шайтан өз бір адамға кәпір бол деп айтады дейді, бір нәрсені істететін кезде. Бір нәрсеге істе, ұр, соқ, бүйт деп жаңағы нәрсені істетеді. Сосынан оны істеген кезде, менің саған ешқандай қатысым жоқ, мен Алладан қорқам, сенің қасыңда жүру қиын екен деп. Сөйтіп адам не істеп кетеді? Крайне қып кетеді. Бірақ сенің таңдауың болды, сондықтан ол күнә саған жазылады. Мен сол сияқты қашады, құрайыштардың бір кезде еңселері түскен, қорыққан, кешегі Византияға бәлем бай 200 мың әскерге қорықпай барғандарға бұл Меккені ала салу не? Дәл қазір. Сондықтан осындай қорқыныштар келеді, бұлар жиналыс жасайды. Сөйтіп айтады, біз жаңағы сөзіміз дұрыс болмады. Қатемізді мойындамағанымыз дұрыс болмады. Төлемейміз деп айтқанымыз дұрыс болмады. Бәкірліктен арылмаймыз деп айтқандарымыз дұрыс болмады. Олай болса сертті егер біз жағынан бұзылса, ол жақтан да бұзылады. Өйткені Алла Тағала Анфал сүресінде айтады, аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Кезіндегі жаңағы алдыңғы сабақтарда өткен иудейлер, немесе осындай сертін беріп, серттерін бұзған адамдар жайлы Алла Тағала былай деп айтады. Инна шаррат дауаби индаллахи аллазина кафару. Жалпы жер бетіндегі жәндіктердің, тірі жандардың мысалы. Тек адамды емес, күллі жорғалап өмір сүріп жүрген нәрселерді айтады Алла Тағала. Оның ішіне жануар да кіреді, құс та кіреді, жәндік те кіреді. Сонда ойлаңыз, адамдар демейді, жәндіктер, жан жануарлар деген мағынаның ішінде де әкеледі. Яғни солардың іштеріндегі ең жамандары дейді Алла Тағала. Лазина кафару, әлгі ақиқатқа кәпір болғандар, мойындамағандар. Фахум ла юминун. Неге олар ең жаман? Бұлар иман келтірмейді дейді. Сіресіп қатып алған дейді өздерінің нәрсесіне. Әллезіне ахатта минхум, ей пайғамбар, бұл жамандар дейді, ең жамандар. Бұлардан сен бір серт алсаң болғаны, яғни серт десіп келісім шарт бітім жасасаң болды, сумма янқудуна фи кулли марра, әрдайым сол сертті бұза салады дейді. Вахум ля яттақун, сақтанбайды дейді, қорқпайды дейдінлар. Бір нәрсе болып қалады ау, басымызға бірдеңе келеді ау деп. Фа имма тасқафаннахум бил харби. Егер де сен бұларға қарай майданда жолығатын болсаң, фашаррид бихим. Өте қатты жазала дейді бұларды соғыста. Фашаррид бихим. Мен холфахум. Бұларды жазалаған кезінде анау арттарында жүргендер шошып кетсін дейді. Сендерге тиісу деген үміті мәңгілікке үзілетіндей болатындай. Міне осылай істе. Лағаллахум яззаккарун. Бәлкім естерін жияр, райларынан қайтар, сөйтіп Алланың алдына кеп бастарын ер. Ва имма тахафанна мин қаумин хиянатан. Егер де қайсы бір қауыммен сен серт жасасқан болсаң, келісім шарт түзген болсаң, сосын бұл қауымнан қиянат, опасыздық жасайма деп қауіптенген болсаң, онда олар саған қарай келісім шартты бұзып лақтырғаны секілді, сен де солармен бірдей өздеріне қарай лақтырып жер. Болды, арада яғни ешқандай серт жоқ. Неге?
Инна Аллаха ла йухиббул хаинин. Себеби Алла Тағала қиянатшыларды жақсы көрмейді дейді. Міне осындай жағдайда пайғамбарымыз салсам жа дамыр арқылы шарттарды түсіндірді, ұсыныстарын айтты. Абыроймен қабылдаса бәрі жақсы болатын еді. Не сөйтіп олар жаңағы жиналыста қатты өкініп, енді не істейміз? Қой, Абу Суфиян, сіз біздің Құрайштың көсемісің, осы Құрайштың басшысың, біз сені жібереміз Мұхаммедке. Салам, сен барып онымен сөйлесесің, кеше біз Худайбияда 10 жылға деп мерзімге келіскен едік, міне сол 10 жылға дейін соны создырасың, және оны үзіп алған жерімізді жалғап кел. Сөйтіп Абу Суфиянды жібереді олар. Абу Суфиян Мединаға бір жақындап, орта жолда Будайл ибн Уарқаға кездесіп болады. Бұрынғыдай емес енді, абырой бедел бұрынғыдай емес. Өйткені исламның рухы жеңіп келе жатыр. Кеше әскер көтеріп соғысып жүрген адам жалғыз келе жатыр. Мұсылмандармен келіссөз жүргізуге, келісімін алуға, және мұсылмандар бере ма, бермей ма оны, белгісіз әлі. Аллаһ тағала қалай? Аталан сол Худайбия келісімін жеңіс деп атағанда сол еді естеріңізде. Фатих сүресі түскен. Сол келісімнің бұзылу арқылы Аталы жеңіс нәсіп етейін деп отыр. Сонымен Абу Суфиян бұдай елмен кездесіп жолда, сен Мединадан келетсің ба дейді. Жоқ. Мен Науэзі жақын арадағы хузағалықтар, туысқандарымыз бар, ағайындарымыз, соларға зиярат етіп, сонымен қайтып келе жатқаным ғой дейді. Абу Суфиян артық сұрақ қоя алмайды. Жақсы деп екеуі тарқайды сол жерден. Будай әл Меккеге қарай кетеді, Абу Суфиян Мединаға қарай келеді. Алайда енді жолда көп болған адамдар жаңа анықтайтын өздерінің бір жолдары бар. Будай әл егер Мединадан келетсе, міндетті түрде бұның түйесі шөккен жердегі тезегінің арасында құрманың дәні болу керек дейді. Өйткені ол жақта көбінесе түйелері сондай нәрсені жейді дейді. Сөйтіп қараса тезекте дәм бар екен. Будайл Мұхаммедтің қасынан келе жатыр екен ғой. Бірақ енді кешегіндей бір жаңағы оны қуып жетіп, сен неге өтірік айтасың дейтіндей ондай рух жоқ болды. Сол Мединаға келеді. Мединаға келгеннен кейін пайғамбарымыздың жұбайы, иман келтіргендердің анасы Умму Хабибаны білесіздер. Ол осы Абу Суфиянның туған қызы. Сөйтіп келіп Умму Хабибаның үйіне келеді. Қызының үйіне кіріп, сөйтіп келіп, бүйтіп мынадай бір көрпе тұрады, көрпеше. Соның үстіне бүйтіп отыра берген кезде, Умму Хабибаны көрпені суырып алады да, орап-орап жоғары қойып қояды. Сосын, қызым, сен мына көрпеден мені артық көргенің ба? Қалай түсінсең болады деп отыр ғой енді. Яғни, мына көрпеден мені артық көріп, мен лайықты емеспін бұндай көрпеге. Мына бір нашар көрпе болғаннан кейін алып тастадың ба? Әлде бұл көрпені менен артық көріп, мені маған қимадың ба дейді. Сонда айтады, бұл Аллах елшісінің көрпесі дейді. Ал сен, сенімің лас, мүшріксің әкетай дейді. Ол эмоциямен айтылған сөз емес. Ол Құранда Алла тағала сондай аят түсірген. Иннамал мушрикуна наджасун. Шынымен де мүшіріктер нәжіс деген аят, яғни саналары лас. Оның үсті лас емес дегендей нәрсе болуы мүмкін. Бірақ сана лас болғаннан кейін ол лас қылықтарға, жаңағындай қиянаттар, неше түрлі нәрселерге сыйыну, неше түрлі табыну жоқ. Сенің сенімің лас, мүшіріксің дейді. Пайғамбарымыздың көрпесін не отыруымды мен ұнатпадым дейді. Сол кезде Абу Суфиян айтады, қызым, сен менің қасымнан кеткеннен бері бір жамандық жұғыпты ғой саған деп. Енді басқа не айтады ол? Адам өзіндегі бар білімнің негізінде сөйлейді, ол білім жоқ болса, мінез, эмоция, соқыр наным негізінде сөйлейді ғой. Яғни соның негізінде айтып отыр. Менің қасымнан кеткеннен кейін бір жамандық тиіпті ғой саған деп. Сонда ол Умму Хабиб айтады, жоқ, керісінше жақсылық жоқты дейді маған. Мен исламға келдім,
Аллах елшісінің жұбайымын, сенің қызың иман келтіргендердің анасы деген лақапта. Әкетайым, сен мына Құрайштың көсемісің, мырзасысың, бастығысың. Мен түсінбеймін, қалай шамырандай ұлы дін қалысқа батыр дейді сенің таңдауыңнан. Алайда ол бұл сөздерді ұқпай, немесе намыстанып, жаңағы жұмыртқа тауық үйретпейді дегендей үйден шығып кетеді. Үйден шығып кетеді, әйел кісінің де жаңағы принцип нәрсесін көріп тұрсыз ғой. Әр нәрседе мысалы. Яғни әкесімен бір әнжерде көп болса бір 10-15 минут болған шығар, бірақ 10-15 минуттың ішінде оған ақиқатты жеткізіп үлгерді, принципті көрсетіп үлгерді әдемі түрде, ешқандай эмоциясыз. Сонымен Абу Суфиан сыртқа қарай шығып пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға қарай келеді. Пайғамбарымызға келіп, мен Нарадағы Худайбияда жасалған бітімді жалғау үшін келдім және соның мерзімін созғым келіп жатыр дейді. Сол келісілген 10 жылға дейін, өйткені мына жерде 2 жыл өтті ғой енді. Бір риуаяттарда айтылады, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтайын деген сөзің тек осы ма дейді. Иә дейді. Ешқандай оқиға болған жоқ па дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам. Енді айту керек қой, жаңа қателік кетті бізден. Жаман болды ма, жағдай осындай, осындай деген нәрселер қателік мойындалу керек. Ана кісілердің құндары болса төлеп берейік. Күлі нәрсені жуайық. Аран түзейік. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан бұл қазір қандай жәрежеге түсіп отыр. Қазір енді пайғамбарымызды келістіре алмай отыр бұл. Міне жеңіс деген қандай нәрсе. Пайғамбарымыздың иә деген сөзін аламай отыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оны бір ақ сөзбен тексеріп отыр. Ешқандай оқиға болған жоқ па деп. Шындық деген нәрсеге береке қонады. О не дегенің, ешқандай оқиға болған жоқ. Біз сол баяғы Худайбиядағы бітім соны сақтап келе жатырмыз, өзгертпедік, қиянат қылмадық. Пайғамбарымыз бұндай сөздер айтылып жатқаннан кейін сөйлемейді. Адамның ішкі дүниені өтірік сөйлеп жатса сол жерде пайғамбарымыз сосын жауап бермейді болды. Сонымен ол жауап таламағаннан кейін Абу Бәкірге барады. Абу Бәкір, пайғамбарымызбен сөйлестіріп берші, менің сөзімді естіртші, болшы. Абу Бәкір айтады, мен бұны істей алмаймын дейді. Кетіп қалады. Қарап тұрсаңыз қандай болып жатыр міне. Біреуіне барды жауап аламайды, екіншісіне барды жауап аламайды. Қазір үшіншісіне барғызады Аллаға. Сөйтіп Омар радиаллаһу анхуға барады. Әй Хаттабтың ұлы, болыссай маған, Алланың елшісіне жеткізсейші сөзімді. Алланың елшісі деп мен айтып отырмын жалы Мұхаммедке дегендей, ол кезде әлі ол. Сөзімді жеткізіп бер. Сонда Омар радиаллаһу анху айтады, мен сен үшін Алланың елшісінің алдына барып, саған болысуымды сұрап тұрсың ба дейді. Мен ешқашан істемеймін дейді ол нәрсені. Егер сендердің тараптарыңнан тіпті тозаңның салмағындай қиянат кетсе дейді. Үлкен қиянат кетіп жатыр ғой негізі. Тозаң салмағындай ғана қиянат кетсе, мен сол қиянат үшін соқсам сендермен дейді. Абу Бәкір жаңағы Абу Суфиан тезірек кету керек екенін түсінеді. Сонымен былай қарай кетіп Алиге барады. Сен Алиге барып, ей Али, сен енді Меккедегі жаңағы маған туысқандарымның ішіндегі ең жақынырақсың ғой. Алидің қасына келсе, ол жерде Фатима да бар екен және ана кішкентай Хасан еңбектеп жүр екен. Алиге айтады, болыс маған, мен ешнәрсе істей алмаймын дейді. Алланың атымен ант етейін, мен ешнәрсе істей алмаймын дейді. Егер де Алла Тағаланың елшісі бір іске шешім қабылдаса, оны біздің ішімізде, яғни мұсылмандар айтып отыр, ешкімнің өзгертуге самасы жетпейді дейді. Болды, ол Алланың елшісі шешті ма, ол Алланың шешкені. Оны ешбір адам барып ақшамен, парамен, таныспен, кәдімгі принципті көрсетіп жатыр ғой қандай. Жаңа тура биде туған жоқ деген осыдан қалған. Туғанды биде иман жоқ мысалы. Сол секілді Али радиаллаһу анху осыны айтқаннан кейін Фатимаға сөйлейді. Әй Хасанның анасы, мүмкін мына кішкентай баланы пайғамбарымыздың алдына алып барып, мына баланы көрсетіп тұрып айтасың.
жол таба алмай жатыр да. Болыстырып берші, мына бала мүлкін біздің адамдардың арасын жарастырып берер, яғни мұсылмандар мен құрайыштардың арасын. Жаңа бітімді. Сонда Фатима айтады, бұл бала әлі адамдардың арасын жарастыратын, келістіретін жасқа жеткен жоқ. Сонда Алла Тағаланың елшісі шешім шығарып қойған нәрседе ешкім келістіре алмайды дейді енді ешкімді. Сонымен еңсесі түскен, түңілген, бұрынғыдай жаңа Меккедегідей, әй ананы алып кел, әй мынаны алып кел дейтіндей орындала қалатын жағдай жоқ. Көріп тұр, бұл Құдайға жеңілген халық, мұсылмандар. Бұлар жаңағындай нәрселерге, қиянаттарға, басқа нәрселерге жеңілмейді. Содан Алидің қасына келіп тағы бір айтады, әй Хасанның әкесі, мен қазір мына басыма мына істер жиналып, жағдайым өте қиындап тұр. Мен не істерімді де білмей тұрмын. Жоқ дегенде маған бір ақыл айтшы дейді. Али айтады, Алла мен ант етейін, мен не айтарымды да білмеймін дейді қазір. Бірақ бір нәрсені айтайын дейді. Сен қазір ана Мединада мешіттің қасынан өтті, сөйтіп күллі адамдарға естіртіп айт. Мен адамдардың арасына келісім сұраймын деп. Яғни мұсылмандар мен құрайыштардың арасында қайтадан келісуін. Айтаран жаңа бітімге жалғасуын. Соны сұраймын деп айтты, сосын еріңе қайт дейді. Сосын Абу Суфиан айтады, ол бір нәрсе шеше ме дейді. Алла мен ант етейін, мен бір нәрсе шешеді деп айта алмаймын дейді. Бірақ ақылыма кеп тұрған осы дейді қазір. Сен, яғни Алидің қалаған нәрсесі ниетіңді білдіріп кетті. Күллі мұсылман мешіттегі отырған мұсылман халықтарына ниетін білдіріп кішірейіп кетті. Сондықтан ол кішірею, ол жеңілу. Осы отырғанда пайғамбарымыз не істеп отыр, қасым жеңіп отыр. Осы отырғанда жеңіп отыр. Меккеге тек кіре салу керек болып тұр болды. Сөйтіп Абу Суфиан тура жаңа Али радиаллаһу анху айтқандай мешіттің қасынан өтіп, адамдардың арасын келісімге шақырамын, мен сендерден келісім сұраймын деп Меккеге қайтып кетеді. Сөйтіп Меккеге қайтып келеді. Ол жақта да мына Абу Суфиан ұзаққа кетіп қалды, жоқ болып кетті. Әй, осы Мұхаммедтің соңынан еріп кетті ау мынау да. Енді WhatsApp-та тарап жатыр неше түрлі. Ол тарап жатқан нәрсе хинт. Абу Суфианның әйелі хинттің құлағын жеп жатыр. Ол енді көсемнің әйелі ғой. Көсемнің әйелінде кейде ана сөздерді естуге несі жетпейді да, мысалы. Үйреніп қалған сондай. Сонымен Абу Суфиан үйге келеді. Үйіне кіріп келеді да, өстіп бір отырады. Көңілі түскен. Ана халық жер жебірінге жетіп жатыр. Анау Мұхаммедтің соңынан еріп кеткен. Бұл жасырын соған қол тапсырған. Соған еріп жүр. Бұл өтірік істеп жүр. Бұл біздің арамызға келгенде де Мұхаммедтікі болып кеп тұр деген сөздер ғой енді. Сондай сөздерді айтып жатыр. Өзі не бітіріп келдің сен? Сол айтады, күллі жағдайды айтып береді. Мұхаммедпен сөйлестім, жауап бермеді. Абу Бакрмен сөйлестім, қайыр таппадым. Омармен сөйлесіп едім, ананың бойында оңай дұшпандық тұрған жоқ дейді маған. Алимен сөйлесіп едім, Али маған бір нәрсені ұсынды, мен соны айттым. Ол нәрсе шеше ме бір нәрсе? Ол нәрсе түк шешпейді. Халыққа сөйтіп сен айтқанда халықтан бір жауап айтылды ма саған? Жоқ. Сен түк бітірмей кепсің ғой деп етіп аяқпен кеудесінен итеріп жібереді хинт. Абу Суфианды. Мына елдер де ана биліктегі адамның несі болған кезде кейде ана билікті жоғалтқысы келмей олардың да қанына сіңіп кететін кездер болады да. Сондай нәрселер ана. Яғни күйеуі абыройлы сөзін естірте алатын болған кездерде бүйтіп естірте алмайтын біреуге айналатын болса сау бол дегендей нәрсе қылмақшы болады екен адамдар. Дүниеге негізделген байланыстар ол Алла Тағаланың қасында ешқандай бір жақсылыққа келмейтін. Сонымен Абу Суфиан халықтың жаңа құрайыштардың тарап жатқан өсектердің барлығын жоюды қалайды. Қоғамнан, санадан. Сөйтіп не істейді? Үйінен шығады. Сол жерде Исаф және Найля деген екі тас бар. Екі тас мүсін.
Сол екі тас мүсін мынау. Исаф пен Наилді өзінің тарих кітаптарында көп айтады. Джурхум, Исмаилдан кейінгі, кейін Джурхумның қолына көшкен кезде Меккедегі билік, Меккенің әмірлігі, Қабаға қарау жағдайлары көшіп, кейін жаңағы таухид деген нәрсе жұмыс істегенмен, қылықтар, мінездер, құлшылықтар жайына қалады бәрі. Сол кездерде тіпті бір екі адам барып, бір ер мен бір әйел Аль-Харам территориясында, аймағында махаббат құрып қойған екен. Міне, жаңында сол құрған бетінде Алла Тағала екеуін де тасқа айналдырып жіберген екен. Мынау екеуі сол. Басында бұл екеуін мынадан байқаңдар, адам байқаңдар дегендей нәрсемен бұл тастар қалған, кейін бұл келесі буындар келіп, бұлар табынатын мүсінге айналып кеткен ғой. Міне, Абу Суфиян сол екі мүсіннің алдына келеді де құрбан шалады. Құрбан шалады, өздерінің жаңағы дәстүрлері бар. Құрбан шалғаннан кейін құрбанның қанын анам басына жағады, анам басына жағады, әйтеуір сондай нәрселер ырымдарын жасап, сол жерден андай сөзді естіртіп айтады. Мен екеуіңе деген құлшылықтан ешқашан ажырамаймын деп. Құрайштардың бәрі жаңағы WhatsApp тоқтайды. Сондай нәрселер. Сол нәрсенің жаңағы енді өздерінің дәстүрлері, өзі ең қиын нәрсесі, мысалы сол жерде сәби дүниеге келсе, сол сәби дүниеге келіп атқанда істеліп атқан шаруа ғой ананың бәрі болды. Ол сол санамен өседі ғой. Адам келесі буын осылай адасады да. Сондықтан Абу Суфиян жаңағындай нәрселерді жасап, сосын жиналыс құрылады, құрайыштар келіп айтады. Ал жақсы Абу Суфиян, енді не істемек ойың бар деп. Не бітіріп келдің өзің сен? Мен сөйлестім. Мұхаммед маған жауап берген жоқ. Абу Бакрге барып сөйлестірейін деп ем, одан қайыр таппадым. Омармен сөйлесіп едім, оның бойынан бізге деген жалынды көрдім, дұшпандық. Сонтын Алиге бардым, одан да қайыр таппадым. Сосын әйтер оның бір осындай нәрсені айт деген ақылынды істеп кеттім дейді. Сен соны істегенде кетіп баратқан кезде Мұхаммед жауап берді ме саған? Немесе адамдар жауап берді ме? Жоқ, ешкім ештеңке деп жауап берген жоқ. Сен мен Али баланың ойын ойнап ойыншық қылып жіберген ғой сені дейді, өзінікін айтқызып дегендей. Ана басқа мағынаға бұру да. Негізінде Алиде ондай ниет болған емес. Ол бірақ әрдайым ана ақпарат қалай жетеді? Сол жерде байқау керек та. Сен бір ойыншық қылып өзінікін айтып бір нәрсені айтса болды, соны айтқызбақшы болып сені кішкене бір ойыншық қылайын деген ғой дегендей нәрселер. Осындай сөздер сол жерде болады. Жалпы енді осы жерден байқалып отыр, бір еңселері түскен, енді қайтеміз. Кешегі нәрсені бекер істедік, ана дамыра келген кезде құн төлейік дегенге келісуіміз керек еді, ана бәкірліктерден үзуіміз керек еді деген нәрселер, яғни кеш нәрселер келіп жатыр да сол нәрселер. Сонымен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әскерін жинайды. Күллі мұсылмандарға бұйрығын береді, әскерді дайындаңдар. Мединадағы сахабалар, мухажирлер, ансарлар, анау жақтан жаңа Хузаға тайпасынан, Бану Асләмнан, Бәленбай мысалы, мың адамнан, Джухайнадан мысалы, мың адамнан деген нәрселер. Үст қап Хузағалықтардан 10,000 әскер жиналады. Алла Тағала 10,000 әскерді жинап берді да. Сонымен осы 10,000 әскермен жолға шығуға дайындалып отырады. Алайда кішкене бір уақыт күтіп, Абу Қатада деген жаңағы Ибн Рабағи деген сахабасының қасына біраз адамдарды қосып, Мединадан Меккеге қарай емес, басқа тарапқа қарай жібереді әдейі. Яғни егер де ана жақта бәкірліктер, құрайыштардың аңдып жүрген адамдары болса, олар мүлде жорыққа, басқа жаққа қарай жорыққа жіберіп жатыр деп түсінсін деп, әскерін сол жаққа қарай бір шығарып жібереді, бір топ адамын. Олар біраз уақыт сол жақта айналып, істерді бітіріп, әбден түгендеп болғаннан кейін негізгі әскерге кеп жолда қосылу керек, 10,000 әскерге. Сол тапсырманы орындайды, барлығы ойдағыдай болып жатады. Ешкім білмеу керек. Меккеге кенеттен кіру деген нәрсе, сыр құпия пайғамбардың жоспары. Осындай жағдай болып жатқан кезде сол күні бір әйел кісі келеді Мединаға. Сара бинт Сойфи деген.
Бұл Меккедегі әнші әйел еді. Меккеде ән айтып, би билеп беретін, сахнаны ұстайтын әйел болатын. Сол Мединаға қарай келеді, енді анау ауылдан анау ауылды кезеді, анау ауылдан анау ауылға әрбір елге жаңа барып, өлең айтып береді, би билеп береді, ақша табады деген нәрселер. Содан жолы Мединаға қарай түседі. Мединаға қарай түскен кезде пайғамбарым сасам, қайсы бір әйел адам келе жатса Мединаға қарай, егер ол мұхажир, жаңағы ислам қабылдап, хиджрат жасап келе жатқан болса, оның өзі тиісті емтиханнан өткізіп, сосын Мединаға кіргізеді. Бұдан сұрайды солай әдеттегідей. Сен исламды қабылдап, хиджратпен келе жатсың ба дейді? Жоқ дейді. Онда сені бұ жаққа не алып келді? Енді менің бұ жақта туғандарым бар ғой дейді. Неге бұндай жағдайда жүрсің? Мен Меккеде сол жаңағы өлең айтып бибилейтін едім. Алайда Бәдір шайқасында Құрайштардың абыройлы беделділері өлтірілгеннен кейін, қазір уже міне бір 6 жылдай болған екен, Меккеде өлең айтылмайды дейді. Тыйым салып тастаған. Сондықтан мен осылай шарлап жүремін дейді. Соның жаңағы қиналған жағдайын көріп, пайғамбарымыз оған қаражат береді, киімдер береді, бірақ Мединаға кіруін қаламайды. Өйткені бұл қалыптасып келе жатқан салиқалы қоғам, бұл жерде қазір бұлай біреу бүйтіп өте шығатын болса, жаңағы бір гарантия болмай қалуы мүмкін көздерде. Өйткені бұл жақта Алла Тағала орап жатыр. Жаңағы өздерінің кимешек жаулықтарын киіп, ол кимешек жаулықты киген кезде әйелдің тек өзіне ғана қатысты емес, еркектеріміздің көздерін замандықтан сақтайшы деп киіп жүр. Тағы бір жаңағы ішіндегі маңызды бір ниет та. Соқтан шығарып салады пайғамбарымыз сасам оны сол жерден. Түйесіне отырып, кемесіне мініп баратқан кезде мынандай бір оқиға болады. Хатиб ибн Абу Балтаға деген сахаба бар. Хатиб ибн Абу Балтаға деген сахаба Бадірге қатысқан сахаба. Бәдірліктердің дәрежесі негізі өте ықпалды. Бәдірге қатысқандарды Алла Тағала ерекше дәрежеге бөлейді. Хатиб ибн Балтаға мынандай бір ой келеді. Қазір Мұхаммед пайғамбарымыз Меккеге уже бәрі көріп тұр мұсылмандар, уже кіре салуғана қалып тұр болды. Неге жаңа Абу Суфьянның түрінен жеңілетін нәрсесі байқап тұр. Бірақ дегенмен де пайғамбарымыздың бұйрығы бар, ешкім білмесін деген. Хатиб ибн Абу Балтаға мынандай бір ойға батады. Мен қазір мұхажирлердің көбісінің туысқандары бар Меккеде. Қазір егер пайғамбарымыз ол жаққа қарай әскермен жылжитын болса, бәлкім олар осы жақтағы мұсылмандардың туысқандарын өлтіре бастайды. Сол кезде мұхажирлердің қорғап қалатын туыстары бар. А мен Құрайштан емеспін. Менікін бірден өлтіреді. Туысқаны, әйелі, баласы дегендей нәрселер мысалы. Сол нәрсе жағынан бауырына батады осы әңгіме. Сіздерде мынандай нәрсе бар, әрбір адамның әлсіз тұсы бар. Бәлкім бір адам біреуді 10 адамды құлата алатын шығар. Бірақ бәрібір оның әлсіз тұсы болады. Не оның әйелі, не оның баласы. Баласы үшін өтірік айтуға баруы мүмкін бір жерде. Әйелі үшін өтірік айтуға баруы мүмкін. Әлсіз тұстар болады. Сол әлсіз тұстарды біз түгендеу керекпіз де. Өзіміз дейді ғой. Әлсіз, сол жақтан мен жеңіліп принципті бұзып алуым мүмкін. Мысалы, біреудің әлсіздігі жұмысында болуы мүмкін. Егер жұмысы мен жаңағы намазының арасына таңдау келсе, сол жерде байқалады оның әлсіздік па, әлсіздігіміз. Егер де ол жоқ, намазымнан ажыртпасын құдай, жұмысты басқа бір жерден де тағы береді ғой дейтін болса, ол әлсіздік ода жоқ екен. Егер де қой мынаны қоя тұрайын деп, онда жұмыс оның әлсіздігі. Яғни ол Алланың орнына тұрып алғанмен бірдей кейде махаббат. Міне сол нәрселерден адам байқау керек. Сондықтан Хатиб ибн Абу Балтаға осы жақтан сыналады да, ол егер де мен хат жіберсем қазір Құрайштарға, хатты жіберіп Мұхаммед әскермен шығып бара жатыр. Сендерге қарай ма, әлде басқа жаққа қарай ма деген мағыналар жазылған ішінде. Бірақ сақ болыңдар деген. Яғни Хатибтан келіп те, Хатибтің отбасына тиіспеңдер деген бір результат алғысы келді, нәтиже. Оның ойында тек осы болды. Сондықтан ол осындай бір хатты жазып, жаңағы әйелге мынаны ешкім алып қоймасын Меккеге жеткіз дейді ол. Ол әйел оны шашының ішіне қарай тығып алады.
түйенің үстінде күймеде кетіп баратқан кезі болатын. Сонымен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламға Жибриил уахи білдіріп, пайғамбарымыз Алиді, Зубайрды, Әл-Миқтат ибн Әл-Асват деген үш сахабасын жібереді. Үшеуін қазір осы бетте мына тарапқа қарай жолға шығасыңдар, Меккеге қарай. Роудат Хох деген жерге жеткен кездеріңде бір түйені көресіңдер, түйенің үстінде күйме бар, күйменің ішінде әйел бар. Әйелде хат бар, сол хатты алып келесіңдер. Сұрамай түшеуі бағанағындай тәрбиеде болды кетті. Сөйтіп үшеуіміз келіп жеткен кезде Роудат Хох деген жерде тура жаңа түйені көреміз дейді. Барсақ күйме, күйменің ішінде әйел. Сосын айттық дейді, хатты әкел. Қандай хат? Менде хат жоқ. Түсір, шөктір түйеңді. Түйесі шөгеді, күймеден түседі, күйменің ішін бәрін ақтарып шығады. Жоқ ештеңке. Алла тағаланың елшісі өтірік айтпайды. Не бересің хатты, не бізде басқа амал жоқ дейді, тінтуден басқа. Сонда ана елдің өзі де жаңағы бірден беріліп, ары қараңдар деп, анандай неде жүрсе де, денесіне еркекті жақындатырмайтын нәрсесі бар екен де, мысалы. Сосын жаңағындай барып, ана шашын ашып, жаңа хатты береді де, сонымен ары қарай кетеді. Хатты пайғамбар сасам алып келеді, хатты оқыса осындай нәрсе тұр екен. Сендерге қарай әскері бара жатыр, ол селден де күшті, қаптаған бұлттан да күшті. Ол әскерсіз жалғыз өзі барса да Алла тағала арқылы сендерді жеңгелі тұр деген сондай мағыналар бар екен, сақтық шараларын алыңдар деген. Сонымен пайғамбар сасам айтады, хатып мынау не дейді. Аллаһтың елшісі, мен діннен бас тартқан адам емеспін, ниетім таза, адалмын дінге де күллі нәрсеге, иманымнан қайтқан адам емеспін. Үкім шығаруға асықпаңыз, тек қана мына нәрсе жаңағы әлсіздікті айтып береді, осы жақтан кетті менде дейді. Ана жақтағы туған туысқандарыма біреулер өлтіріп қоя ма, зиян жасап қоя ма деп сол жағынан кетіп қалды менде. Сол кезде Омар радиаллаху анху айтады, рұқсат беріңіз, ей Аллаһтың елшісі, мына мұнафықтың басын шабайын дейді. Алла тағаланың білімі елшісіне түсіреді. Сол білім бізде болмаса, ол білім негізінде Құранда бар. Сол білім болмаса, Омардікі жаңағы жерде тұрсын. Алайда Алла білмеген нәрселерді үйретеді. Адамның кейде бір әлсіздікке бой алдырып қойған жағын түсінуге болады. Пайғамбарым сасам енді ол жерде насиб етті тапты. Ей Омар, ол Бәдірге қатысты ғой дейді. Бәлкім Алла тағала Бәдірге қатысқан сахабаларына қарады да, сендер не істесеңдер, оны істеңдер, сендерді кешіріп тастағам деген шығар дейді. Сол кезде Омар радиаллаһу көзінен жас бұлуға ағып отырды. Алла және оның елшісі жақсырақ біледі деп. Сондай бір жағдайлар. Мысалы. Не осындай әдейі істелетін қиянаттар болады. Бір әлсіздік жеңіп, мына жақты мүлде ойынан жоғалтып алып істелетін жағдайлар болады да. Не сондай жағдайларға да жаңағыдай қарау мәселесі де. Иншаллах, осы жерден онда Құдай қаласа тоқтап, кейін жаңағы осы оқиғаға байланысты аяттар түскен, сол аяттардың мағыналарына да тоқталамыз иншаллах.